Оралдық балалар атпен тегін серуендеу мүмкіндігіне ие болмақ. Сондай-ақ, әр апта сайын мұз спорт сарайында конькимен тегін сырғанау және жайық самалы бассейнде тегін суда жүзу күндері ашылмақ. Бұл жобалар биылғы балалар жылы аясында жас ұрпақтың спортпен шұғылдануына жағдай жасау, өрендердің қабілет қарымын шыңдау мақсатында қолға алынып отыр. Биыл облыста жан басына шаққандағы қаржыландыру тетігі бойынша 10 мыңға жуық бала спортпен тегін шұғылдануда. Бұған қоса балалар жылы аясында өңірдегі тегін спорттық үйірмелердің қатары артып отыр. Мәселен, 1 маусымнан бастап ұлттық спорт түрлері бойынша облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектебі әр айдың 2 жұма күні атпен тегін серуендеу ұйымдастырмақ. Бір мезгілде 30 балаға дейін қамтымақ. Ал қысқы спорт түрлері бойынша облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектебі әр жексенбі күні Орал қаласындағы мұз спорт сарайында конькимен тегін сырғанау сағатын ұсынбақ. Бұған қоса жайық самалы жүзу бассейнінде сәрсенбі сайын балаларға суда жүзу тегін болады. Бір уақытта 40 баланы қамту көзделген. Балалар күні орай барлық спорт мекемелерінің жанында орналасқан спорттық алаңдарда сол аумақта отыратын балалардың қатысуымен әртүрлі көңілді сүре, шағын футбол, арқан тартыс, асық ату, тағы да басқа спорттық шаралар ұйымдастырылады. Балаларды қорғау күні және балалар жылына орай Орал қаласында 2 мекенжай бойынша мектептен тыс жұмыс орталығы және шабыт шығармашылық орталығы аз қамтылған отбасылардың балаларына спорттық жабдықтарды сыйға тарту жоспарлануда. Өңірде балалар жылы аясында ауқымды мәдени көпшілік шаралар өтпек. Ертең би студиясының есептік концерті ұйымдастырылса, 31 мамырда облыстық камералық оркестр ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар мекемесінде концерт бермек. Хамза Есенжанов атындағы облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасы 1 маусым балаларды қорғау күніне орай қалалық мәдениет және демалыс саябағында алақай жаз көпшілік мерекелік шарасын ұйымдастырады. Ал Ғарифолла Құрманғалиев атындағы облыстық филармония маусым айында талантты ауыл баласы жобасын қолға алмақ. 1 маусым күні Хадиша Бөкеева атындағы облыстық қазақ драма театрында таңертеңгі 9:30 түскі сағат 2-де балаларға тегін ертегілер қойылымдары жүзеге асады. Сонымен қатар біздің облыстық өлкетану музейіне әр сәрсенбі күні жаңағы осы жылдың соңына дейін сағат таңертеңгі 10-нан түскі 1-ге дейін тегін экскурсия ұйымдастыруды қолға алған болатын. Облыста мүгедек балаларды оңалту бағытында да жүйелі жұмыстар атқарылуда. Өңірде 2866 мүмкіндігі шектеулі бала бар. Әлеуметтік қызметтер, стационарлық үлгідегі және жартылай стационарлық үлгідегі орталықтар сондай-ақ әлеуметтік бөлімшелер арқылы көрсетіледі. Енді әлеуметтік салада осы әлжуаз топтарға көрсетілетін көмектердің бірі бұл әлеуметтік көмек төлемдер төлеу. Бұл мақсатта біздерде осы үйде оқытылатын мүгедектігі бар балаларды әлеуметтік қолдауда оқу жылы кезеңінде ай сайын 385 отбасына бүгінгі күнге 19 миллион теңге жаңағы әлеуметтік төлемдер төленіп отыр. Бүгінгі ай сайын, бұл ай сайын төленетін төлемдер. Сонымен қатар аудандық қалалық мәслихаттардың шешімдерімен бекітілген ережелерге сәйкес біздерде 6 жаңа Капустин Азғыр полигонына шектес аудандарда бұнда 1199 бала бар, мүгедектігі бар. Барлығы осы 1584 адамға бүгінгі күнге 65 миллион теңге осындай әлеуметтік төлемдер көрсетіліп отыр. Балалар күніне орай Орал қаласы мен барлық аудандарда бар мейірім балаларға атты мерекелік шаралар ұйымдастырылмақ. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.